Арма көрермен, бүгін біз қазақ қоғамын аса қатты толғандырып отырған мәселелердің бірі Сирияға кеткен жиһатшылар жайында әңгіме өрбітетін боламыз. Бүгін біздің студиямыздың қонағы саясаттанушы, арабист ғалым Мұхит Асанбай Мырза. Қош келдіңіз, Мұха. Мұха, жалпы мемлекеттік бақ нөмі айтатын, дамып жатқан, өркендеп жатқан Қазақстанның азаматтарды осы жат елдегі соғысқа қандай бір күш итереді? Себебі көп. Бұрыннан бері айтылып келе жатыр, әлеуметтік тығырыққа тығылған азаматтар көбінесе. Ішінде психологиялық бір адасқан адамдар бар, мысалы қатты беріліп кеткендер. Олар фанатиктер жоқ деп айтуға болмайды, мысалы. Бірақ олар ашылық. Негізі бұл жердің ең біріншісі бұл әлеуметтік экономикалық жағдайдың бұрыннан бері дағдарысқа ұшырап келе жатқан белгілі ғой. Аймақ үшін емес, сол жердегі жергілікті тұрғындар үшін. Мұнайдың жанында отырып, енді оның игілігін көре алмаған халықта қандай ойлар болуы мүмкін, мысалы үшін. Бұл бір. Екінші жағынан күнкөріс, бұның бәрі жас адамдардың миын улайды. Бұны да айтуымыз керек. Мысалы үшін Ақтөбе, қай жерде, Батыс Қазақстан, Жезқазған, мысалы үшін тіпті оны ұмытып кеткен сияқты Жезқазған, иә? Кезінде Жезқазған облыс болды, бөлек. Өзінің облыстық орталығы болды. Қазір оны Қарағандыға қосты, үйтті-бүйтті. Сонымен осы мәселе кезінде жергілікті бюджетті қаржыландыру өте күрт төмендеп кетті. Сондықтан да болса Жезқазған сияқты жерден шығады. Сондай азаматтар. Ең қызық ол жерде үлкен өндіріс ошағы бар Қазақмысында. Қызығы болғанда айтып отырмын ғой, игілігін қарапайым халық көріп отырған жамалы ғой көп жағдайда. Ол кеніштердің бәрі мысалы үшін шетелдік немесе халықаралық деңгейде жұмыс істейтін компания, корпорациялардың игілігінде, иә. Олар жергілікті халықтың бәрін жұмыспен қамтамасыздандырып отырған жоқ. Сирияға жиһат жасауға кеткен 150 қазақтың бейнесі YouTube желісінде көргеннен бері бұл қоғамда қатты талқыланды. Мүфтият өзінің пәтуасын да шығарып үлгерді. Жалпы биліктің реакциясын сіз қалай бағалар едіңіз осыған қатысты? Мен біріншіден дәл 150 семья мен Сирияда сол жаққа асып кету деген мен өз басым мысалы онша сеніңкіремеймін. Содан кейін осындай жиһатшылар дегеніміз мен бұл жерде мына мәселені ашып айту керек та. Жалпы қазіргі кезде технологияның бір түрі бұл. Шетелден қаржыландыруды алу үшін осындай пропагандистік видеороликтер түсіреді. Бұл жалпы мысалы үшін Қавказда Шешенстанда болған оқиға, мысалы үшін технология. Сол жерден бастап апкаткадан өткен технология да. Бұл жерде мәселе белгілі бір мүдделі күштер Қазақстанның тыс болсын, ішінде болсын, енді оны ешкім айта алмайды анық, мысалы үшін мен. Бұлардың қазіргі мақсаты осындай бір астыртын экстремистік ортаны қалыптастыру, яғни террористическое подполье дейді ғой. Осыны жасау, яғни бұл жерден бұл өте үлкен мүмкіндіктерге жол ашады. Жалпы террористік тақырып 2 жыл көлемінде біздің бақта қызу талқыланды. Жарылыстар да болды. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің кеңселерінің маңайында. Сондықтан да бұл бүгін болып отырған мәселе емес. Көпшілікпенен жұмыс жасайтын бұл Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы осы соңғы 20 жылда бір елге ықпалды, абыройлы дін қайраткерлері бізден неге шықпады? Бізде діни салада ондай ықпалды адам жоқ деп айта алмаймын мен. Бар ондайлар. Бірақ ондайларды жақындаттырмайды. Бас муфти деген не деген сөз? Бас муфти дегеніміз бұл ең бірінші Алланың құлы ғой. Алладан қорқу керек, соған бағыну керек. Бұның көзқарасы жалпы басқа елдердегі сияқты мемлекеттегі лауазымды белді бір саясатшылардан кем болмау керек. Жалпы пікірі, ойы. А біздегі молдаларды қалаңыз, муфтиларды. Ондай барды ма соңғы кездері? Мен өйтіп айта алмаймын. Өйткені бұлардың бәрі көп жағдайда бағынышты.
билікке, билік арқылы келеді. Кезінде Ұратбек қажыны қанша жамандаса да, ол кісі тең дәрежеде ешкімнің астында жалтақтап, жандықтанып ондай ісі жоқ еді жалпы. Сондай адамдар. Білімі де өте бір терең адам еді. Сондықтан да ондай азаматтарды мен ойлаймын думкаға арнайы шеттетеді. Өйткені қазір дінге зейін көп, қоғам, егер бір сондай бір лидер дін саласында мүфти болсам, өзіңді ойлаңызшы, бүкіл бізде қазір исламға мұсылманшылықтың жолында жүрген жас азаматтар көп қой. Жалпы жасы келген азаматтар. Бұлардың бәрі үшін нөмір бір авторитет сондай мүфти болуы мүмкін ба? Болады, оның айтқан жасайтындай болады. Сондықтан да бұндай азаматтарды жалпы думкаға жақындатырмайды онша. Басшылығына. Бізде радикалды діни топтардың қоғамда бар екенін жалпы жасырын емес. Олардың бұлай қанат жаюы, қоғамның ішіне кіріп кетуі ұлттық қауіпсіздік комитетінің саяси полиция қызметін атқарып кетуімен байланыстыруға бола ма? Бұл да мүмкін. Өйткені мысалы үшін бұл жерде біздің елде жалпы шетел барлау қызметтер өте белсенді. Бұл біздің ұлттық қауіпсіздік комитетінің әлсіздігі. Негізі құзырлы органдардың негізгі зейін қоятыны біздің сол саяси оппозиция ғой, саяси оппозиция, ұлтшылдар және діни мәселені шешудің орнына шетел елдерінің құзырлы органдарының осы жердегі іс-әрекетін алдын алудың орнына көп назарды қазіргі мына ашық саясатта жүрген қоғам белсенділеріне қарсы неткенде бағытталған. 2011 жылдан бері Сирияда азаматтық соғыс жүріп жатыр. Осы жуырда сол мемлекет өзінің ықыласын танытты кедендік одаққа өтуге. Біз бұл жерде Ресей менен ақыштың қырғи қабақтығын аңғарып отырмыз. Жалпы осы жағдайда Қазақстан өзін қалай ұстау керек? Қазақстан өзін қалай ұстаса да бұл жерде Қазақстан ештеңені шешпейтін сияқты ғой. Бірақ енді Сирияны кедендік одаққа кіргізу бұл күлкілі нәрсе. Одан кейін Венесуэланы кіргізейік, одан кейін Иракты кіргізейік, сөйтіп кетеді ғой. Бірақ мен жалпы кеңес бұл кедендік одаққа қарсы болғандықтан мен бұл шараны қолдаймын. Өйткені Сирия кірсе ертең бір уже кедендік одақтың абсурдқа айналғандығы ғой. Шын мәнінде. Уақыт бөліп келгеніңізге рахмет. Амандықта жолыққанша.